Қазақстандағы мемлекеттік жастар саясатының 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасы аясында тұлға бол жылжымалы жәрмеңке және консультациялар автобусы жобасы іске асырылмақ. Бұл жоба жастарды жұмыспен қамтамасыз етуге жәрдемдеседі деген жоспар бар. Бұдан бөлек ипотекалық несие беру, кәсіпкерлік сияқты мемлекеттік бағдарламаларға қатысты тегін кеңестер беріледі. Жастарды қолдауға бағытталған бірегей мемлекеттік бағдарламаның бірі жастар тәжірибесі. Бұл жоба бір жылға дейін мамандық бойынша жұмыс тәжірибесін, ұйымды таңдау және ай сайынғы кепілдендірілген төлемді алуға мүмкіндік береді. Тағы бір атап өтерлігі, аталған жоба оқуын аяқтап 3 жыл ішінде жұмысқа орналаса алмаған жастарға арналған. Олардың жасы 35-тен аспауы шарт. Біздің жалпы мақсатымыз НИТ санатындағы жастарды азайту және де жастарды жұмысқа тарту. Бүгінгі күні біз осы тұлға бол жылжымалы жәрмеңкесін бастаймыз. Бүгінгі күні Ақмола облысынан бастап жатырмыз. Яғни тұлға бол жәрмеңкесі жастарды өзінің бақытын табуға, өзінің жолын табуға міндеттелген жобалардың бірі. Алдағы уақытта басқа да аудандарға баратын боламыз. Мемлекеттік бағдарламалар арқылы жұмысқа орналасу бойынша түсіндірме жұмыстары жүретін болады. Жұмыс беруші жобаға қатысушыға тәлімгер ретінде кәсіби қызметкерді бекітеді. Бір жыл бойы еңбекақы төленеді. Жалақының айлық мөлшері 103.500 теңге. Іс-шараға қатысқан жастардың әсіресе мектеп оқушыларының волонтерлық жұмысқа қызығушылық танытып отырғаны айта кету керек. Солардың бірі Анастасия Ерофеева. Очень хочу поинтересоваться про волонтерлік жұмысы жайлы білуге келдім. Бұл қызмет мені қатты қызықтырды. Өйткені олар барлық қала тұрғындарына көмектесе алады. Міне бізде бір азамат жоғалып кетті. Ал еріктілер оны іздеуге белсене кірісіп тауып алды. Бос жұмыс орындарының жәрмеңкесін ұйымдастыру және кеңес беру жас мамандар үшін ғана емес, жұмыс берушілерге де маңызды. Себебі жәрмеңке барысында жұмыс берушілер өздеріне қажетті мамандарды таңдайды, ал жұмыс іздеп келген азаматтардың мамандықтары бойынша жұмысқа тұруына мүмкіндігі зор. Риза Гүлшаменова, Жүрсін Өмірзақ, Көкше, ақпарат.